сәлем жас физик бүгін біз су құбыры атты оқушылардың көп іздеп жүрген есебіне талдау жасайтын боламыз егер осының шығару жолын біліп алсаң сен екі балл қосып аласың кеттік су құбырындағы қимасы 4 миллиметр тесік пайда болды осы тесттен вертикаль шапшыққан су 80 сантиметрге көтерілді бір тәулік ішіндегі су шығыны бергенін жазып алатын болсақ s тең болады 4 миллиметр квадрат бұл дегеніміз төрт оның минус алты дәрежесіндегі метр квадрат болады иә және біздің биіктігіміз 80 сантиметр болып тұр ол нөл бүтін 8 метрге тең болады одан кейін су шығын бірақ бір тәулікте деп айтылған яғни уақыт берілген уақыт бізде қанша болады ә, 24 сағат қой бұл 24 сағат дегеніміз ол 24 төрт көбейтеміз секунд болады иә калькулятормен таба қойық оны так Сонда 24-ті көбейтсек, біз 3600-ге тейін болады. 86-да 400 деген. 86-де 400 секунд қой. Одан кейін бізде не бар? Көлем, әнің қарасын, литрмен сұрап отыр. Енді судың шығына бізде литрмен сұрап отыр. В деген не? Ол В деген ол S көбейтілген. L де болсақ болады. Еп. L деген не? L деген V көбейтілген. T деп болсақ болады. V деген не? V енді жоғарғары көтерілген себепті тарих черейін 2G ашқа салып болады. Сонда біздің неміз S деген аудан көбейтеміз уақыт в ның орнына түбір астында екі g ашты қой жібереміз қалғанын барлығы есеп сонда 4 көбейтеміз оны минус алты дәрежесін көбейтеміз 86 де 400 жүзге және түбірдің астында бізде қанша болады екі көбейтілген он көбейтеміз нөл бүтін сегіз сонда мына жерден сегіз сонда екі көбейтілген сегіз десек ұнда 16 ғой 16-дан түбір 4 шығып берді, яғни тағы да 4-ке көбейтеді екен біз. Осыны көйту жібереміз. 4-ке көбейтеміз тағы да 4-ке. Сонда бізде 1382 шықты. М-м. Бұны ажры үшін не бар да? 1,38 деп жасам бола ма? 1,38 көбейті 16 дәрежесі деп жасам. м Так бір бүтін отыз сегіз көбейтілген алты және мынау бар ғой оның минус алты дәрежесі тағы бар мыналар қысқарт десек сонда бір бүтін отыз метр куб шықты демек жауабымыз а жауабына сәйкес келіп кетеді екен осындай бір қызық есептің талдауы ұнаған болса лайк басып достарымен бөліс